Ассаламу алейкум, құрметлі жамағат, эфирде жаңалықтар студияда Жұқалан Руслан. Озған айтқа республикамыздың ішінде болған мағыналы жаңалықтар үшін қысқа айтып білдіруге кездесеміз. Ұлы ата жұртқа зауатының көзінде жігітлік етіп жан берген Дима Юрченконың ескертпесіне жас төліп барып Гокка Ханслас алтыла. Хауа десант әскерлері байрам күндеріне аталған жиылуда МВД-ні ветеран советі медалла мақтау грамотала берді. Коронавирус ауруға қаршы вакцинаны әті үшке ұлы әспөлі әділе құмыш әліне медиклері. Сәбелерін саулықларын сақлау қарбер адамны да борчу болғаның әстеріне салады врач-терапевт. Күлледе республиканың басшысы Темирлан Рашид қаралбызның президенті Владимир Владимирович Путин Батубе генді. Анда іштезлікні қоратуыны сүннен әл мүлікні, культураны көлтіруіні сүбіла ұшақ әткенділі. Мұннан арада адамларыны жашау болымларын егелендіруіні сүннен күрешірге кереклісін, керсізлікні табиғатыны сақлауыны сүннен ұшақ барғанды. Ұлық орланы 76 жылығына аталып, Озған күлледе Зеленчук районыны жаш төлісі Дима Юрченконы ескертмесіне барып, ветералла бұла бірге Гокка Хансла салғандыла. Аннан бұл сюжеті бізге қарағыз. Ұлла тәжіт қазаватын жылдары ұзаққа кете барсала да, жауыла бұла сәрмешуде біздің бүгілік жашауы үшін жалларын берген жігіттені атлары ұнтылық тұрды. Партизан жаш Дима Юрченко тақсачы алла жігіттені бір болғанды. Ол кешегі тақсадан қайтып келе тұрғалай алдынан емесіне шығып, ұрышқа кіріп жігітті кетіп өледі. Зеленчук районының МВД-сіні ветеран советінің тамадасы Батчалан Мұхатбла, Қарасай Черкесияның парламентінің депутаты Сөпчалан Роза ұлы қорлаблы күніне атап, аны ескертмесіне каникуллаға шыққан Сабелебла жолылада юн армияны отрядларыла барып, Дима Юрченконы еткен жігіттігін еске түсіре, аны ескертмесіне Гокка Хансла салдыла. Жаш адамланы арасында бұлла іш ата жұртқа сүмек істеген ұлы етерге, патриотлыққа үретірге себеплік береді. Жыл сайында үйоны армияны іздеуші отрядлары қазауатла болған жолабла барып, музейлеріне көп экспонатла келтіреділі. Тас болған әскерчілерін табадыла. Сөтсіған ақпарат берділен Расул жаңылықла. Қар жыл сайында 2 августа хауа десант әскерчілені байрам күллерін белгілейділі. Біздің республикада да десантчыланы союзуны члерлері жиылып, десант әскерлені ескертмесіне Гокка Хансла салдыла. Республикан аралықта жәшіл айрамқанны солу паркында салынған әскер башчыланы ескертмелеріне қатында, жыл сайында 2 августа хауа десант әскерлені байрам күллеріне талған қуанш жиылу етеділі. Бұл жылада че көп адам жиылырға мадар болмағаны себепле, құру десантчыла жиылған еділі. Көп жылланы жаш адамланы әскер патриотлыққа үретуді кестерінің үлішлерін қошқалыға, Қарачай Черкесі Республиканы МВД-ні ветераларыны советіні председателі Темрезлені Юрий мақтау грамотала бұла медалля беріп, көп жылы сөзілі айтты. Көліміз 18 жыл болған жаңа әскерге шақырылған жашылача болып қолады. Дүгін не қарнашын? Ма десантурада спецназда слушыткен жашыларын 91 жыл бұла алғышылайма. Аллах масыпларын берсін. Бізді десантурада бір неге барды. Қар десант ингіс үйген қызы барды. Ақар қызда жоқты десантник. Так что қызла көзімізге қарап қуалып тұрғыз. Аллах насып берсін алғышылай ба барығызында. Аскердеп сатта служат келденді. Етіп келген қартыларын да ба бізінші. Аллах насыпларын беріп, 100 жылға дәрі бұлай жиылып, ұлтырып, неметір чаллақ әтсін. Менде алғышылай ма, дайыр айтадылаға қошылауы менде. 91 жыл десантның байсқалар құралғалы. Біз барызда бек Сабилик үйден бірді әрші ек деп, біздің заманызды болдырасында барымызда әрі ек деп, шүкір Аллаха шүкен деттік, әйленген деттік. Кәнешіне шекер түлді, десантның байсқалар әйленген. Қиынырақ бұл сұратты сөйлешіге тіш болалыққа, ой күлді де қиын болатты. Но құралы сақларға керек болса, керек тізіне жетті. Журналистлені арасында да жаш төліге ұлы ес бөліп, алан аскет патриотлыққа үретуіні үсібілі, етілген ішлені милетке көргізіп, қапарлы айтып тұрғаны үшін телевидениянын журналисті, Қарачай Черкес Республиканы мақталу журналисті, жән көзлені Мединаға медаль берділі.
Жилган жашла саф болып, хава десант аскерлені құраған, алаға көп жыланы башчылығы тіп тұрған Маргелов Василий Филипповичны ескертмесігіне, афган қазават әмді Улла Атажұрт қазаватта жан берген жігітілеге ғуққа қансыла салдыла. Сөзсүзді бұлай ішле жаш адамланы патриотлық сезімлерін көлтіреділі. Халкечлені Зумрат, Герюкланы Аслан, Босталлан Али, жаңылықла. Бағалы қараушылай, енді сізіне реклама қарарға чақырабыз. Российский государственный социальный университет Пятигорск ведет набор на базе 9-х и 11-х классов на программы колледж, а также бакалавриат и магистратуру. РГСУ – первый социальный вуз, эффективный и стабильно развивающийся. Мы очень гордимся нашими студентами. Они те, ради кого мы работаем. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге, Ярославль, столица Золотого кольца России, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной. Ее уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 26 по 28 августа Ярославль примет финалистов 4-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». Выберите свою номинацию на сайте vesti.defis.yaroslavl.ru. Семь утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете «Радио России» Карачаево-Черкесия. В Донбайе мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Виспор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Абхазе, Зеленчукской, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тәбәрліге дәрі газ бұрғыланы тартып бұшар мұрат барды. Черкесск хабыз ғоқу медейш зұпитым зағазы көжініға оқуға қыршы көчінуш. Нола районда яңы сатсалық манелігі олған меканнабын құрылсы басланяқ. Абаза район акыт көрпінілі адзы агазатра көріц айбзи хара қазлы. Еге амлю көрі аша ахтсырала анхаракуа ақушид. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые налогоплательщики, Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике сообщает, что в связи с процессом модернизации налоговой службы, направленной на повышение качества налогового администрирования и улучшение условий предоставления государственных услуг, происходит реорганизация в форме присоединения. С 30 августа все межрайонные инспекции Карачаево-Черкесии присоединяются к Управлению Федеральной налоговой службы России по Карачаево-Черкесской Республике. Все налогоплательщики Карачаево-Черкесии будут состоять на учете в управлении. Прием налогоплательщиков продолжит осуществляться во всех операционных залах, которые действовали до реорганизации. Контактный номер центра 8 800 222 22 22. Обращаем внимание, что в связи с реорганизацией с 30 августа изменятся реквизиты получателя средств для уплаты налоговых платежей. Подробности на официальном сайте. Коронавирус ауру әнді әбіті ұқыралыбызны әмді әбізіне республиканы күшілігенді. Аңа бізіне медиклері біз қаршы тұрып, әлледі шақарлада вакцина прививкала етеділі. Бізіне корреспонденті біз Чөтчелан Ахмат Құмыш әлімет пунктуна барып, анда ішіле біла бұ жұмыш қалай барғанын ұшақ әткенді. Бүгілікте жер үшіне жайылған әміна ауру коронавирусқа қаршы тұрғанды адамылы. Қайсы бір қыралда да бұ жұққан ауру жайылмаз шамадарланы әткүрешеділі. Bizde Respublikada da üçüncü balına adamlarını kırıp baradı.
адамламынан аурумасы вакцинадан прививкала эттіреділік әсерді. Харбір елде, харбір шахарда да медпунктла ачылып, анда адамла укол эттіреділі. Аллах сақласын, өңе харбір адамна кесі разылығыла барадары. Жашарға сүймеге адам болмаз. Өзге адамланы бір қауымлары бу ауруға улы көлі боладыла. Менге тиме қалықты деген ақылда артқа тұрадыла. Олы кетілді. Біз мұнан алда құмышқа барып, анда медпунктқа кіріп, докторлабыла ұшақ әттік. Анда врач болып іштеген Жәнібек деген Фәрида, қар күн сайын шақырылған жерге барып, медицина ұлыстық бергелей тұрады. Елде 3 участагымыз барды. Олы елде 4000-нен артық население алай берді. Жүрейбіз вызов болса барабыз, машинабыз да барды. Шақырғанына болса да барабыз. Ковидный больнойларыбызға күн сайын жүріп, қарап, күн сайын барабыз алағауа. Қартлаға, сәбиле дауруйла, сәбилеге да күн сайын жүріге керек. Күн сайын жүрейбіз қартлаға, артықсыз да хронический аурулар боғалыға да күн сайын жүрейбіз. Идарманшықла да жаздырып алып, жадармалла да беребіз. Ол укол керекліге, уколларын жүріп да етебіз. Фельдшерлеріміз барсы да игілі, көптен бері ішлеп тұрғалла, Маджиева Ася. Анан сора Аджиева Захира, Фарида деп барсы да иги билген неме уста фельдшерлерлери. Окуу болгон затында мага келтирип ал масалалы карточкаларын жазама. Мени бу кайдан бу ауруну заманда милletке айтырым, кесим элчилериме айтырым, вакцинациягызны эттириңиз. Маблайда 35 жылдан асламны ишлеген Аджиева Магометті кызы Захира маб саатта вызовдан келди. Ол кумуш элинин ичинде коронавирус аурудан ауырганлыгы жүргөндөй алардын сауыкларына карагандай болушулук аткеле турат. Улуу элинин ичинде башка аурулардан да ауруп жатып турганлыгы да болушулук атеди. Вакцинацияны этебиз, аман да түлдү жүргөндөрүн андан көбүрөөк келсе логайбыз жок эле. Акыртын акыртын бири-биринен эште көрө биле келеди эле. Коркадыла көбүсү, ауруп калабыз деп корккандан вакцинаны аман түлдү этели азыз. Күнүнө 10 адам болуп калат, 5 болуп калат. Очередибиз башыбыз жокту, записываться этерге керек түлдү. Келди эле эмесе сразу анкеталарын заполнять эттик, эттик, ашырабыз, сакатып турмайбыз. Вакцинабыз бар, жетишет. Вакцинаны районный больницаны алабыз. Анда морозилкага турала, биздер эле бузбул алып келип, морозилкага салып бузлатып турабыз, спутниктетебиз. Жаратып турала, побочный действиясы дегенлей, алай улуу эмеси болгон жокту. Бери келтирмебиз, үйдө карарга күрөшөбүз, температурам бар дегенлей, ошол сааттан тестлерин, башларын алып, анализдерин эттирип, дарманын беребиз, дарманны да коронавирусту аны беребиз. Больница обеспечивать этеди керектерин берип, таптырып турай күрөшөбүз. Кан уюп калмас же кисарылта беребиз. Антибиотик керектеси болгон антибиотик. Аман түрдү берилгени. Кыйын ауруганда ашырабыз. КТ этебиз тестлерине көрө, состоянияларына көрө ашырабыз госпиталга да. Минздравла договариваться этип, кайсы больницага керектерин орун айырып ала, ары элтебиз, ары ашырабыз. Бу башлангалы 5 адамыбыз больницада. 2-3 адамыбыз чыкканды, кыйын кыйларыбызда чыкканды, Аллах шүкүр, саатта өлгөнүбүз, атыбыз жокту, иги деле элдегилерибиз да аязып баралы. Ким ауруганын, кайда ауруганын, температурасын, башын, хаман барып келгенибиздин ол наблюдениябызды жазып, фиксировать этип барып турабыз. Состоянияларын көрүп турабыз. Чыртта түрленгенлери болгонлайына, не кытысы болмаган кытыга, алай болмаса да аңга көрө мадарларын этип, кайдам капельницаларын, дармаларын, леченияларын жараштырып көрүшөбүз. Адамданы актив деп, активдүү адамы деп болот. Үйгө барып давленияларын, башларын өлчөлөп, кайдам калган затларын, жүк керектери болгонго эмтебиз, анализдерин алып, үйдө алабыз, анализдерин картланып, ары бери чукка эмезге көрүшөбүз. Анализдерин алсак, элтип нешке не городка лабораторияга калдарын затын берип кетебиз. Барыбызды алып келип, неси бар деп, не эмеси деп ичкен дармалардан затка түрлөнөт керектери бар эсеңге көрө каралып туралы алады. Вакцинация эттерге деп айтама.
Ана мұны деп, ол әткенді бөткенді пірмерлі көгістіп та күреші біз бір-біріне ие қарайлы. Ол әтсе, мен де термия не ба, қалғаланы бір көрейім деп сақлап тұрғалыға көп түлі. Чарпыған болмаған далғыны вакцинациядан. Вакцинациян тұшында да пікесек бір-бірлерін айып, бір-бірлерін сүйсөлі көп-көп жиылмай, пікесек үйде бір ұлтырсала деп та тілейбіз. Кумушта 5000-ге жуық адам жашайды. Аланы арасында қарт та жаш та барды. Захира қайсы біріне де ауырған адам болса, ес бөлгеде тұрады. Аны біргесіне іштеген қызла, бұтталаны қалесіне қызы, Света, Қажаланы Қарета, Хатвайланы Зинхара, Азилен Асият ауырып келген болса да, скорый машина бұла шақырған болса да, жетіп ауырғалыға болушылық әтерді. Бүгін әркестеріні, әлшілеріні милетімізге айланып, привывке етіңіздеп шақырады. Мен айтырым, милетіме тілерім, милетіме де, еліме де, мап ішлеген жерімде де, бұ ауру көптен көп болып, милет де жарсып, ауруғалда да, балинсаға да, кеткелі де, бұғалда кесізді, көргенсіз, әшіткенсіз, кесізге сақ болып, ма бұ вакцинанда әттірігіз милетім. Қайда ауруғанда көп болып. İncilip bundan arda terellemezçe birbirine kesizge sak boluğuz. Sağat da bu avru, vaksin ettirgin çizgeleri birbirine barğanı da azırağ etigiz. Ciyılgan yerinde azırağ etigiz. Bu avru amaltın birbirine barğanda kalğandı, birbirine nemetkende an sebeple bu vaksinanı etigiz de birbirinizge de barıp kelip alğınca burunca bolurça korkmağalda jürürça Вакцина 8 Аллах айтса, бір-бірімізге барған келген де болыр. Аны бұлатылеймі милетім, кесізге сақ болуыз. Құбыш әлді жашаған егесіле құлшаланы Фатима бұла бағатырланы Лиза, врачқа келіп кестеріні ауруларына қаратып, башқа ұсталықлары болған врачлаға направленияла алып чықтыла. Біз ала бұла да ұшақ әттік. Біз Құмышта амбулаторияға келген біз, әгечімі түнені анализ берген әттаны қағытына бек, жан ауыртып қаралыла көнеметтілі білгерлері ке. Әнді Черкескіге барыға деп алай бұйыр алла. Аллах бұйырса барық болыбыз. Чақырсаң түрт та келмей қалмайлы айтсаң. Бек жәңіл жетерлішіп деп. Тамадалары да жүкесі келіп қалады. Бош болса. Бегеге қарайлар, сөз жоқты қарағаларына шықты. Бұл сөз табалық күлме сөз түмен алаға қарамайлар деп. Егеділі сөз жадамлаға беге егеділі. Қартлаға да, жашыға да, барына да. Бұл келсең, әріу айтқан болмаса, қынылары жоқ, башлары жоқ. Егеділі бұл Құмыш әліні әнемелері, докторлары бізге. Аллах қыралымызда тыншылық болсын, милетіміз. Ауырмасын, қайдан бұ аманзатлада кетіп, Аллахы кесін бұйырсын, аннан башқа. Хар кімге де Аллах бұ кесі болышсын, Аллахның қолында. Аллах жаратқан да Аллах болышырықты. О келгенше де Аллах кетерір әні, Аллах бұйырса. Ауырған да барды, ауырмаған да барды сөз кү. Хар кім ма бұлтыр, мен бек қарусыз болғаным. Сонра қолы өттіргенімде ма бұйыл витаминле да, аны да, мұны деттеліле да, барсын деткен ме да. Хайтте бігіме жоқты бұйыл қатам. Бұл тұрбек қарусыз болған әм. Сау босылла барсы да қараған әлі, болышған әлі, қол деткен әлі, келіп ма қол әттіріп тұрған әм, әнтті әттірік ме, витаминнен әнтті әдарман. Бүгілікте бізіне республикада 58 адам ауырғанды. Аладан талайын госпиталға жаттырғанды. Құмыш әлді ба, бүтеуде 5000-ге жуық адам жашағаны себепті, Аладан 325 адам кестеріне привив кеттірген ділі мұнда. Ара Карачаевскеге барып еттіргелі де көптілі. Еліні ішінде жашыған адамларында екетіп жарысы ауырып аязығандылы, дейділі докторға. Бүгін мұнда ауру аздан азға айлана барады. Аллах барызында қиын аурудан сақласын. Алында ча болмай арт көзуді коронавирус аурудан сәбиле да асламырақ ауырып башылағандыла. Анысынан хапар айтады, халке ішлан ұзымырады. Республикан саби больницада COVID бөлім болмаса да, поликлиникада COVID-19 ауырып келген сәбилеге тентіп қарайдылы. Вирустан ауырғаларына ажымсыз болсала, алаға тыйыншылы бағуын тежейділі. Бүгінге бекі көп адам саби обращаться деді, аналары звонит етіп, буквально күніне 30-36 сәби обращаться деді. Көбісіне температуралар болып обращаться деділі. Іштіклер өтеді деп айтадыла, әмкі жечіклеге.
жылдан и өрге андан 16-18 жылға дейді көп адам неметеділі, обращаться дейділі. Температурадан сонра да құсқаншықты дейділі. Аллаға қар сәбиге барып, үйлеріне қар сәбиден мазог аладыла. Мазогу положительны келсе, өкін оғынақ дарманшықлада ербіз болған сәбиге да. Жылым болғанды, екі жылым болғанды башасы жоқты. 18 жылға дәрі да дармала ербіз барысына да. Айтырға поликлиникада сәбилені температураларын өнчелейділі, ауызларынан мазок аладыла. Ол анализлеге көрі ауруын белгілейділі, әмді керекли дармаланы бұйырадыла. Сәбиле бек ауру масала кеслеріні үйде бақтырырға еркелік береділе. Бегірек ауруғаланы госпиталға жаттырадыла. Фарида, сізді больницада да, поликлиникада да, қайдама бұл ковидді байламылы әделене жоқты. Но анытышында сіз Сәбилеге қалай болшылық бересіз? Мен тайтайым дарманы ебіз. Екі күнден врач барып қарайды үйлеріне. И медсестрала да, младший медперсонал біз да күн сайын звонить етіп, саулықларын, естеліктерін сорып тұрадылы. Температураларын сорабыз, алаға специальный каточкала етебіз да, алада күн сайын патронаж деп алай сөз барды. И күн сайын температураларын солғанчықлары қалай болған, надышқасы барын жоқ мұсабейі, аның барысында әтінші етіп барауыз каточкада. 3-4 жылда алай белгілі болмайды. Бір күнне күн температура шығады, и все. А көбісі 16, 14, 13 жылда бейгерек чығар ұйдыла. Ақтан есе бейк семіз сәбі чығар ұйдыла. Жыравой прослойкасы ұлы болған сәбі ауыр ұйды. Білмегелі пневмония көчіп та қалады. Кашылы, жөтелі болмаған сәбі. Жаңыз температура әтті, и 3-4 күн, 4-4 күн пневмония болып та қаладыла. Ну, алай часто да болмайды, но болады. Бірінші айтарығым, тілерім даже көп жиылған, көп адам болған жерге бір бармасыла. Ешікті ойнап келеді, сәби енді аңламайды. Ешікті әлянарда келеді, ойнарда келеді, кесіп жала бұла. Ешіктен келсе, обязательно қайдам. Қолчықларын жұсула, бетчіклерін жұсула, тамақларын чайқасыла. Ну, жиылған адам көп жиылған жерге бір бармасыла. Олды тілерім, самым бек. Вирусны ахыр толқыны бір жылдан 18 жылға дәрі сәбилеге бек қатылады. Ол себептен сәбилеге сақ болырға керекті. Ниязда ауруй тәбірегелі докторладан болушылық іздерге тыйыншылыды. Ауруған сәби не қадар женіл бағылып башласа, ауру да ол қадар женіл кетеректі. Халкешілені Зумрат Джигутанов Роберт жаңылықлы. Бағалы қараушылар, біз мұрба жаңалық қуаны бошайбы. Сіз 17 сағат 15 минутта башланық берулерімізге қарарға шақырамыз. Сау қалығыз, әсен көрішейік. Шешіркес республиканы жерінде хава болып іссіді. Күндіз 30-32 градусқа дәрежетеді. Кече аннан суықты 20-22 градус болады. Тау райыладава күн болытлуды. Күн ортадан үйірге жаварықты. Орта тергебілі хаваның жылығы 25-28 градусты. Инеруа салқынды 15-18 градусқа дәрежетеді. Черкесск шахарда бүгін күн ортадан үйірге аз жауымчық жаварықты. Бүгін Тамлада күнні үстіліге 32-35 градус болдықты. Кечесі ва 20-22 градусқа дәрі жетерікті. МЧС-ні құлықчылары барғызында сақылыққа шақырадылар.